Қазақ әйелдері ежелден бір қолымен бесік тербесе, екінші қолымен әлемді тербеген. Баланың тәрбиесі, тұлға болып қалыптасуы барлығы ананың тәліміне байланысты. Тарихымызда ақылымен, көрегенділігімен, қайсар мінезімен ел тізгінін ұстаған аналар аз болмаған. Бір өзі бір рулы елді аузына қаратқан дана елдер жайлы қиссаларды оқып өскеніміз соның дәлелі. Анасы жақсы қандай датты бағдарламамыздың алғашқы қонағы. Ақ жаулықты ана, елі сүйген ерді дүниеге келген Сырлыгүл Саттарханова. Сырлыгүл ханым Алталашқа аты мәлім Сидней Олимпиадасының чемпионы Бекзат Саттархановтың анасы. Бекзаттай асыл ұлды дүниеге әкеліп, оны тәрбиелеген анасының тегін адамы месекені хақ. Сырлыгүл Саттарханова 4 ұлдың анасы. Бүгінде немере, шөбере сүйіп, отбасының қазынасына айналған мейірімді әже. Жас аналарға Сырлыгүл ханымның айтары көп. Болам деген баланың бетін қақпа, белін бу демекші, көрген ана перзентіне қолдау көрсету, сенім білдіру, өмір бәйгесінде сүрініп жатса, демеу болу керектігін айтады. Сырлыгүл Саттарханова 20 жасында тұрмыс құрған. Ақжарқын ана келін болып түскен алғашқы жылдарын ерекше толғаныспен еске алады. Қазіргі таңда әз ана өмірден ерте озған ұлының атын ұлықтап, Бекзаттың аз ғұмырында қазақ спортына сіңірген еңбегін дәріптеуде. Шынында тәуелсіздіктің алғашқы 10 жылдығында ел үшін оңай кезең болмағаны анық. Осындай қиын қыстау уақытта қазақтың атын әлемге танытып, халықтың рухын көтерген Бекзаттың жеңісі екені рас. Сол бір жеңіс күллі қазаққа, жарқын болашаққа үміт сыйлады. Ұлы дала саңлақтарының әлі талай ішінді бағындырып, әлемді дүр сілкіндіретінін дәлелдеді. Қазақты әлемге танытқан, батыр ұлды сыйлаған Сырлыгүл ананың ғибратқа толы ғұмыры жас келіншектерге үлгі болса дейміз. Армысыздар, қымбатты көрермендер, Домбыра ұлттық арнасы бір қолымен әлемді, бір қолымен бесік тербеткен асыл аналар жайлы анасы жақсы қандайды деген жаңа бағдарламаның шымылдығын ашып отыр. Біздің бүгінгі қонағымыз Сидней Олимпиадасының чемпионы Бекзат Саттархановтың анасы Сырлыгүл ханым. Сырлыгүл ханым, бағдарламамызға сонау киелі Түркістаннан арнайы келіп отырсыз. Қош келдіңіз. Бекзат өмірден өтіп кеткеніне ширек ғасырға жуық уақытқа жақындап қалыпты. Айтсе де, Бекзаттың есімі елдің жадында. Ол туралы кітап та жазылды, ол туралы фильмдер де түсірілді, ол туралы түрлі жаңағы бағдарламалар да түсіріліп жатыр. Осы біздің Бекзатымыз қандай ортада өсті? Сол жайлы әңгімелеп берсеңіз. Бекзаттың әлем шыңын бағындырып, қазақтың көктуын әлемге желбіреткеніне міне 22 жыл биыл. Бірақ жаңа өзіңіз айтпақшы, Бекзат қарапайым ортада өсті, қарапайым отбасыдан шықты. Халықтың есінен шықпайтыны менің өзімнің аналық жүрегіммен айтқанда, Бекзат небәрі 5 жылдың ішінде 15 жасынан 20 жасында балалар әлі ойнап, оң солын танымай, еш нәрсесінің қадірін білмей жүрген уақытта әлемшіңін бағындырып, қазақтың көктуын әлемге желбіретіп, мен қазақпын, мен қазақтың ұлымын деп елдің енді ол уақыттарда 2000-ші жылы қандай еді? Егемендігімізді алып, енді тәй-тәй басып келе жатқан уақытымыз ғой, өте қиын кезеңдер болатын. Сол уақытта айқайлап көктуды аспанға көтеріп, жүрегі лаулап жанған ұлды мен ойлаймын, ең бірінші тұңғыш қазақтан шыққан, бокс өнерінен шыққан олимпиада чемпионы ғой Бекзат. Сондықтан мен халықтың есінде мәңгі сақталып қалды ғой деп ойлаймын. Елдің арасында жүремін, бір жиындарға барамыз, сол уақытта Бекзаттың мамасы десе, жұрттың бәрі елеңдеп орнынан тұрып, менің қолымнан сүйіп, бетімнен сүйіп, бір мадақтап жатады міне. Мен содан сезінемін. Бекзаттың елдің ортасында ұмытылмайтындай өшпес өзінің атын қалдырып кеткеніне. Сіздің үйде жалғыз Бекзат емес, басқа ұлдарыңыз да Бекзаттың алдында осы спортпен шұғылданған екен. Олардың нәтижелері қандай болды? Қанша үйіңізде перзенттеріңіз болса да, бес саусақ бірдей болмайды ғой. Әр баланың мінезі әр түрлі болады. Бекзаттың алдында 3 ұлым бар. Ең кенжем Бекзат,
Енді сол біздің балалардың бәрі спортқа жақын болды. Өйткені папасы негізі спортқа жақын еді. Енді екі балам, үлкен екі ұлым күреске қатысты. Қандай керемет ағайынды Сатархановтар болып, жеңіске жетіп, екеуі бір жақсы керемет болып келе жатты. Бірақ олардың ар жақтарында енді алдына қойған мақсаттары сонымен біткен шығар. Олар басқа еңбек жолын, оқу жолын таңдады ғой деп ойлаймын өзім. Ал енді бұл Бекзат ұлымның ең кенжесі, өте керемет, ерке ұл болды. Мен Бекзаттан боксшы шығады деп ойламаппын. Сөйтіп үлкен ағасына еліктеп, үйде перчаткалары тұрады ағасының, үйретші деп жүретін. Ол енді бір күні футболшы болғысы келеді, жас қой әлі кішкентай. Бір күні күреске қатысқысы келеді, бір күні ананы, бір күні мынаны таңдай алмай жүрді ғой енді кішкентай кезде. Сөйтіп сол 15 жасына келген уақытында жазғы каникулда маған айтады ғой, мама мен бір екі шай секцияға барайыншы, бір бокстың секциясы ашылыпты, ақылы деді. Ой, жарайды, онда ой жоқ менде. Ана баламыз бір нәрсеге ұрынып кетпесін, уақытсын емгімеса құндылықпен өткізеді, барса-барсыншы деп мен сөйтіп жіберген баламды. Соныменен Бекзат сол 95-ші жылы жазғы сессияларды аяқталды, енді сентябрь оқу басталды, қойып қоятын шығар деп ойлаған біз, бірақ ол қойғысы келмеді. Ары қарай мен бір тренерға барайын, жалғастырам деді. Небәрі бір екі жарым айдың ішінде үйде бар Кубок 95 деген, Түркістан деген Кубокты жеңіп алған. Ең бірінші спортқа деген таңдауы, спортқа деген құлшынысы, алдына қойған мақсаты сол 95-ші жылы небәрі 15 жасында басталды Бекзаттың. Балалар төбелесіп атады, ауылдың балалары бір-бірменен сондайға ұрынып қарама деп қорқасыз. Сөйтіп енді айтқан жағдайым бар, сонда ұлым маған осылай деп жауап қатты, үлкен балаларға ұқсап, мама мен қоймаймын дейді. Сонда 16 жасқа келген уақытысы. Содан бітіп балама қарасам, балам бір шын жүрегімен бір үлкен ересек жігіттерге ұқсап айтып тұр ғой енді маған. Біз анамыз, ана баланың көзқарасын, жүрегін сезген сияқты болдым да айттым, балам онда біз саған қой деп айтпайық. Өзің бір күні шаршап, қояйын деген уақытта қойып қоярсың дедім. Бірақ ойладым, қойып қоятын шығар, енді балаларым бәрі тастап кетті ғой дегендей ой болған. Бірақ ұлымның алдында мақсаты болған екен, арманы болған екен, біз соны тани білдік қой деп ойлаймын. Өйткені біз аналар негізі балалардың қасында көбірек отырамыз ғой біздер. Әкелерден гөрі өксілердің жұмыстары сыртта. Қазіргі жастарға бір айтатыным, соны аналар сезінсе екен деймін. Себебі ең бірінші балалардың неге талабы бар, оның қандай қасиеті бар екенін аналар сезеді. Соған көмектесе білуіміз керек біздің. Біз Бекзатқа дер кезінде көмектестік. Жеңіліп қалған кездері болады. Сол уақыттарда ренжіп кесе біз оған күш беремін мен. Ой балам, енді сен бүгін жеңілдім деп ойлама. Ертең жеңесің. Сол баламен сол күш берді ғой деп ойлаймын. Сол баламен ертең тағы бір жерде кездесесің. Сонда соның ойнаған ойынына қарап дайындалып, жеңуге тырысасың деп. Бекзаттың іс-қимылында бір парасаттылық сондай бір бар. Сосын жорға жүріспен жүріп жеңісті жеткізеді дейді. Сонда жорға жүйрік деген де аты бар екен. Ол өзі адамда сіңген қасиет пе, жоқ, ол бір нағашыларынан тағы бір адам сондайларда болды ма сондай? Баяғы уақытта түйе палуан дейді екен ғой. Бір байбақауатты кісілер жаңалдегі өздерінің атақтарын шығару үшін сондай бір палуан ерлерін ұстайды екен ғой. Сонда сол кісі біздің атамыз сондай кісі болған екен. Сонда иығы жерге тимеген кісі болған екен енді ол кісі. Сол күрестен болған ғой енді. Ал енді Бекзат мен ойлаймын бір қасиет берген. Жаңа тренердің айтқаны рас, оны екінші тренер де айтты. Визракин деген орыс кісі болатын. Ол кісі айтатын, Бекзатта ешкімде жоқ реакция бар Бекзатта. Бұл бұндай қасиет 100 жылда ма, қанша жылда келетінін білмеймін. Бұл бір балаға ғана осындай қасиет береді. Мына Бекзатта сондай қасиет бар деп айтатын. Сиднейге барғанда анау Хуарспен түсті ғой ең соңында. Сонда сол кейін газеттерге жазды ғой өздерінің жа американский газеттерінде. Сонда айтқан ғой, танысор жаңағы ринга деп атақ берген, жаңа ойнап жүреді да, аяғыменен ойнап жүреді. Дәл қазіргі мен боксерларды көріп отырам, сол аяқпенен Бекзатқа ұқсап жүрген
балаларымды көре алмаймын да, мен де қарап отырамын қазір. Сол техниканы жалғастыратын шіркін балаларды тәрбиелесе, 20 жасында ол 143 рет шаршаланға шыққан екен. Сол кезде соның 138-інде жеңіске жеткен екен. Чемпионатқа барғанға дейін, олимпиадаға барғанға дейінгі кезеңдердің бәрінде тек қана жарыстар мен жаттығулардан өмірін жалғастыр. Сіз өзіңізді қалай сезіндіңіз? Бір күні ұзбандайт, аман келді сейтқан. Сіз Бекзаттың анасысыз ба дейді, түннің бір уағы 1:30 болып қалған. Мен анасымын, не болды, тыныштық па деп қорқамыз ғой, анамыз ғой. Сізі ой апа, тыныштық. Ол ертең аламын деп сенімді түрде айтып тұр дейді де. Мен жеңісімді Түркістанның 1500 жылдық тойына арнаймын деп айтады дейді ғой. Көрдіңіз бе? Сонда бізде той болайын деп отыр еді ғой. Мен соны халыққа айтуым керек. Мен Түркістанның ұлымын деп айтты деп. Мен жүрегім шыдамайды анау финалды көріп отырмын, екеуінің несінде қайта-қайта сырқа шығып кетемін анау. Енді өзіңіздің балаңызға бір таяқ, екі таяқ деп қалса жүрегіңіз ауырады ғой, анамыз ғой біз. Жүрегім шыдамай ең соңында ура деп айқайлап атқанның үстіне келдім. Енді ол уақыттағы ананың жүрегі, бауырлардың, әкенің жүрегі, елдің жүрегін мен айтып жеткізе алмаймын. Бір ертегілер елінде жүрген сияқтысыз ғой. Алтын асықтай осындай ұлды қалай тәрбиелеуге болады? Оны мүмкін ол баланы сонау сәби жасынан, қазіргі кезде дәрігерлеріміздің өзі айтады ғой, адам ананың құрсағынан жатқаннан бастап баланы тәрбиелеу керек деп. Сіз соған қалай қарайсыз? Бала сол ананың құрсағында жатқан кезінен бастап сезінеді екен ғой. Біздің ананың жүріс-тұрысын, қандай қасиетін, оның жаңалдегі өзінің ішінде жатқан ұлына деген мейірім шапағатын, ана өсіп енді ұл тәрбиелейді, бір аналар қыздар тәрбиелеп жатыр, соларға жаңа қалай сөйлейді, қалай отбасында ол қандай қызмет атқарып жатыр, ата қандай қызмет атқарып жатыр, бәрін іштегі бала сезініп жатады. Негізі дүниеде солай медицина саласында бұл дәлелденген. Мен сіз дәрігер ретінде, мен дәрігер ретінде де айтар едім, ана ретінде де айтар едім. Бала құрсаққа пайда болғаннан жағымсыз әрекеттер көрсетпей аналар. Сіздің бағанадан бері айтып отырған әңгімеңізге былай қарап отырсам, шын мәнінде сондай бір тектіліктің бесігінде тербеліп өскен бала сияқты Бекзат, иә? Өзіңіз де сондай бір жайсаң анасыз, әкесі, бауырлары, сондай бір жақсы ортада ұлттық тәрбиеден әбден қанып ішкен бала осындай спортшы болады деп айтасыз. Өйткені отбасынан ең бірінші мысалға ана сәби дүниеге шыр етіп жеткеннен кейін ананың бойында 3 күнге дейін уыз дейміз ғой. Уызға тоймаған бала жаңалдегі бір нәшәйі болады, андай болады деп ол бұрыннан келе жатқан әңгіме ғой. Ол жаңалдегі ол уызға тойған енді ол тояды. Ал енді кейінгі тойымның бәрі ананың әсіресе бойынан шығуы керек қой деп ойлаймын. Мен өзім мысалға Құдайдың берген 10 немерем бар, 6 шөберем бар. Тәрбиелеп отырамын, мен мысалға айтып отырамын, келіндерге де айтып отырамын. Өзімнің үлкен ұлдарым мысалға алды 50-ге келіп жатыр, Құдайға шүкір деп айтамын. Оларға да айтып отырамын, мына балаларыңа кішкентай қараңдар жандарым, мыналарды абыройлы қып тәрбиелеңдер, былай-былай қисық жүруге жол жоқ. Себебі сендердің алдарыңда Бекзаттай бауырларың тұр, ағаларың тұр, көкелерің тұр, сендерге жаман жүріске ешқандай рұқсат та жоқ деп тәрбиелеп отырамыз. Сол Бекзаттың жолыменен жүріңдер, соның басқа ізімен жүріңдер, елге абыройлы болыңдар, ата-аналарыңды сыйлай біліңдер, сүйе біліңдер, үлкенді сыйлай біліңдер, сүйе біліңдер, оқыңдар, елдің азаматы болыңдар, азаматшасы болыңдар деп. Жалпы бұл аналарға арналған бағдарлама болғандықтан қандай ене болдыңыз? Күттім, үш келінім бар, оқуларын тауыспай маған келін болып түсті. Енді ол біреудің кішкентай ғана қызы ғой. Екінші курста оқиды, мен оны оқуды бітіртіп алдым, жұмысқа тұрғыздым. Келін болғаннан кейін 2-3 жылға дейін ол отбасыға сіңіп кете алмайды ғой. Өйткені ол бір үйде алақанында бір ата-ананың қандай қызғалдақтай құлбыртып өсірген қыздары ғой. Енді сізге келін болып түсті, ол бәрін біліп келген жоқ. Сіздің тәртібіңіз бөлек, тәрбиеңіз бөлек, енді соған сіңісу керек қой олар. Сол үшін сіз енді оған ой, сен маған бүйтпе едің, сен бүйтпе едің деудің қажеті жоқ қой. Мен текті отбасына түстім деп ойлаймын. Әсіресе енемнің рөлі өзгеше. Алып анадан туады дейді ғой. Бекзаттың да осындай чемпион болғаны анасынан дарыған деп білемін. Енді 20 жасымда көп нәрсені үйреніп, өмірде түйдім деп осы енемнен айта аламын. Өнегелі және
үлкенге құрмет көрсет алатын, кішіге зет, өзінің қамқорын аямайтын ене деп айталым. Қазір бейіл менің келім болып түскеніме 25 жыл болыпты. 25 жыл мамамен бірге тұрып келе жатырмын. Сырлы Күлханым, шынында да сіздің керемет ене болғаныңыздың енді міне өзіңіздің аузынан естіп отырмыз. А жалпы сіз келін болып түскенде сіздің енелеріңіз қандай болды? Абысындарыңыз болды ма? Сол кезең жайлы өзіңіздің жастық шағыңыз жайлы айтып кетсеңіз. Мен келгенде сол үйде 8 балашаға болатын. Шеттей балашаға дейді ғой қазақша айтқанда. Тек қана үлкен қыз ғана тұрмысқа шыққан. Одан кейін біздің кейінгі қыздар бәрі майда. Енді ол уақытта келіндердің қазіргі келіндерменен салыстырғанда өмір жолдары өте ауыр ғой. Енді жұмыс, далалы жерде бір жағы жұмыс істейсіз, бір жағы балаға қарайсыз демекші. Өте кезең ол уақытта бәріміз қолымызбен атқарамыз қазір. Сіз ауылда тұрдыңыздар. Біздер, иә, біздер енді қолмен атқарасыз ғой. Енді қазіргі істеп жатқан тірліктің бәрін біз қолмен атқардық уақытында. Өте қиын кезеңдер болды. Ал енді енеме келетін болсам, енем өте жақсы кісі деп айтамын. Мен атамыз өте керемет жақсы кісі болды. Сол түскеннен кейін мен медпунктта жұмыс жасадым. Азанда кетсем, кей күндері таң атқанда бірақ келем. 2 медпунктта алып алғам. Солардың әйел босандырам, бала ауырып қалады, үйтет-бүйтет. Сонда менің атамның жақсылығы. Мен келгенше анау самауырындағы шайды 10 рет қайнатып отырады. Атамызда, енемізде ерте дүниеден өтіп кетті. 3 қыз, 1 бала менің қолымда қалды. Сол 27 жасымда менің қайынсіңлілерім қолымда қалды. Бәрі ержетіп қалған, тұрмысқа шығатын уақытысы. Қайным армияда, қайынсіңлілерім бәрін тұрмысқа беріп, құдағай ата алып, қыздардың анасы болып, аталарының беретін қарызының бәріне мен өзім құтылдым. Қайнымды кішкентай күнде өзім үйлендірдім. Мен солардың бәріне ерте ересек адамға ұқсап, мен ана болдым деп есептеймін өзімді. Мен қайтсем осы балаларды жай-жайына қондырамын, осылардың өдәп арасына шығайын, осылардың қарызынан құтылайын деп жүргенімді. Ең соңғы қайынсіңлімнің бесігін апарып бергенде менің ұлым есейіп қалған, мен сонда біліппін балаларымды. Барлығы өзімнің қызым деп есептедім, барлығы өзімнің ұлым деп есептедім. Туған туысқандардың ортасында әлі де Құдайға шүкір алақандарын салады, қадірлі болдық. Енді отбасындағы жаңа айтып отырсыз, атам мен енем жақсы адамдар болды деп, сол кісілердің қамқорлығын көріп, сізге деген сондай жақсы көзқарасы, жақсы келін ретінде сізді бағалап, жаңағы қызметте жүрсеңізде көмектескен, соның барлығы сіздің жүрегіңізге жылу ұялатып, ол кісілер дүниеден өткеннен кейін де осындай ата-анамның енді парызын, қарызын ол кісілердің балалардың алдында өтеймін деген сіздің сол жас болсаңыз да көкейіңізде қалған дүние ғой. Атамыз өте жақсы кісі болды. Ол кісі қазіргі енді мұсылмангершілік дейді ғой, кітаптар оқитын, өзі сондай ілімі болатын ол кісінің. Сол енді дүниеден өтейін деп жатқан уақытында шақырып алып маған айтады ғой, балам, мына балаларың бәрі саған аманат. 3 қыз сенің қызың шырағым. Осыларың бәрі саған аманат дейді ғой. Анау ұлды айтпайды, ұлды айтпайды, 3 қызды айтады. Енді ана қыздар болса да сенің өрісің ғой шырағым, енді бәрі саған аманат осыларың дейді. И қайнымды айтпадыңыз ғой, қайға кетейін деп жатсыз деймін ғой енді. Сөйтсем, жоқ шырағым, ол бала қайным ғой, жалғызың сенің. Оған қарасаң да қарайсың, қарамасаң да қарайсың, ол өзіңнің балаң ғой ол деп айтқаны менің жүрегімде атамның. Сол тәртіппенен, сол тәрбиеменен сол кісілердің батасы шығар деп ойлаймын мен. Құдайға шүкір, жаман емеспіз, қарапайым отбасы болып, сол балаларды бағып, әрқайсын жеткізіп, жетілдіріп, міне өзімнің ұлдарымды, Құдай қаласа, немерелерім алда тұрмысқа шығып, шөбере көріп жатырмын. Мен айтамын, бәрі сол үлкен кісілердің ақ батасынан келген маған бір қасиет шығар деп. Өзіңіздің осындай жақсы адам болып қалыптасуыңызға сіздің отбасыңыздың, сіздің анаңыздың, әкеңіздің жақсы тәрбиесі себеп болған сияқты. Сондықтан да өзіңіздің отбасыңыз жайлы айтып кетсеңіз. Біз қарапайым отбасыдан шықтық. Кеміз өте керемет ақылды, ауылда жаңалдегі қартайса да ол кісі 83 жасында дүниеден қайтты. Ол уақытта ауыл ақсақалы дейміз, қариялардың бір ауыз сөзі, мысалға қазір сот дейміз, заң дейміз ғой енді. Сондай нәрселердің уақытында менің өзімнің әкем соларға үкім шығарып отыратын кісі болған. Шақырып алады сол кісіні,
сөйтіп, ай, мынандай болып қапты ғой. Мынаны мынандай істеу керек, мынаны мынандай істеу керек, сіз үйтеуіңіз керек, сіз бүйтеуіңіз керек деп айтып отыратын кісі болған. Сол кісінің тәрбиесі, ал енді анам болатын болса, өмірі аузынан жаман сөз шықпаған кісі, сен деп шықпаған кісі күйеу баласына да сіз деп сөйлейтін ол кісі. Өте бір керемет, тәрбиелі бір алтын ана болды ғой біз, сол кісілердің тәрбиесін алдық. Менің бойымда қасиет өзімнің ата-анамнан келеді ең бірінші. Содан кейін барып бір елге барасыз, бір елге барғанда сол елдегі қасиет сізге сіңеді. Сырлы Күл ханым, Бекзат жайлы жақында бір көркем фильм я көрерменге жол тартты. Көңіліңізден шықты ма Бекзаттың өмір жолы, қалай бейнеленген екен спорттағы жолы? 19 жылдан кейін шыққан қазақ еліндегі Бекзатқа арналған фильмді жаман деп айтуға тілім жетпейді. Себебі біз сол фильмнің шыққанына қуандық. Бірінші үш сериясында негізі мен анша көңілім толмаған, маған анша ұнай қоймады. Себебі Бекзат деген ректі де көрген жоқ, көмірде тасыған жоқ деп айтамыз ғой енді, бұлай енді бүйтіп айтқан уақытымызда. Ондай өмірінде болмады, бірақ енді мен шыққаннан кейін сұрайды ғой біздің режиссер сөйірде жүр, деп қандай кемшілігі бар екен дегенде мен сұрағанмын, үш серия маған ұнамай қалды. Енді ал енді кейінгі үш серия, бұл енді көркем фильм болғаннан кейін оның бәрі шындық бола бермейді ғой, бірақ Бекзаттың өміріне жанасып келеді, бәрі сондай ұсайды. Ал енді ана үш сериясын олар маған былай түсіндірді, оны көп халықта түсінбей қалған сияқты болды. Көбісі маған да жазып жатты, папасына да жазып жатты, сіздер қалай ойларсыздар, осындай болған ба, мынандай өмір болған ба дегендей жазып жатты. Бірақ ол кісілердің түсіндіргендері, художественный фильм болғаннан кейін біз халықты тарта білуіміз керек, сөйтіп көркемдеуіміз керек апа. Бірақ мына Бекзаттың өміріне жанасады ғой деді да. Себебі сондай қиын кезең уақытта осындай ректе болды, осындай да болды, ақша табылмай жатыр. Бекзат ары қарай спортты таңдап жаңалдегі елдің несіне қарай кіріп кетті, спорттың жолына. Ал екінші досы жаман жолға түсіп кетті ғой. Сол жоқшылыққа қарамастан, сол қиындыққа қарамастан Бекзат өзінің жолын тауып спортқа қарай кетіп, міне әлем шыңын бағындырды деген мақсатпенен түсірдік деді. Бекзаттың өмірін көрдік біздер. Бәрі біздің өзіміздің папасы екеуміздің айтқан әңгімемізден шыққан кино негізі. Жақсы болған нәрсені жаман деп айтуға болмайды. Үлкен бір ағалар айтты сол жерде отырып, Бекзатты әлі 5 жылда ол қалай жетті осындай жеңіске, соны әлі де андай тексеруіміз керек, ашуымыз керек. Мына Бекзат құбылыс ретінде мүмкін қарау керек шығар. Иә, бұл қалайша мысалы қазіргі спортшыларымыз, Бекзатпенен бірге жүрген спортшылар мысалға 15 жыл, 16 жыл спортқа қатысып барып алып жатыр ғой мысалға да. Бұл небәрі 5 жылдың ішінде соның бәрін ашуымыз керек. Бүгінгі жастарымызға осындай жақсы ұлағатты ұл тәрбиелеуге, жаңағындай чемпион дайындау үшін қандай аналар, қандай қасиеттерін бойына сіңіру керек, соны да мынау жас аналарымызға, қазіргі спортшы тәрбиелеп жатқан аналарымызға айтсаңыз. Отбасында, мынау ата-ананың алдында, мына киелі шаңырақтарында ең бірінші аналар, әкелер жақсы қасиеттерді бойына сіңіре білу керек. Мен енді жас аналарға, аталарға айтам, балалар өзіктерінен есемейді. Балаларға өте керемет тәрбие керек, тәлім керек. Сол ұлдың, қыздың жаңа деген неге бейім екенін, қай нәрсеге бейімделіп келе жатқанын біліп, сезініп, сол балаларға ата-ана отбасында үлкен көмек беріп, қолдарының үшін созып, балаларға жәрдем беріп, мысалға қандай өнер саласында болса да көп болар еді ғой деп ойлаймын. Ал енді спортқа келсек, бұл спорт деген маңдай терлерінің арқасында келеді. Жалғыз оған ата-аналары ғана көмектесіп қоймайды, спортқа кетіп қалса олардың жаңағы тәрбиешілері дейміз біз, бапкерлері дейміз. Міне олар екінші әкелері болып есептелінеді, екінші үйлері балалардың, қыздардың. Жаңағы елге деген, жерге деген, ата-анаға деген бір сүйіспеншілік
мейрим шафағаттары болса, имандылықтары болса, соған тәрбиелесе екен деп айтамын мен ата-аналарымызды. Сол уақытта біздің еліміз де бақытты, ұлдарымыз да бақытты, қыздарымыз да бақытты, ата-аналарымыз да бақытты болар еді. Ата-бабаларымыздан келе жатқан салт-дәстүріміз, біздің өнеріміз, мысалға домбырамыз, біздің күйлеріміз, өлең әншілер, термелеріміз, мысалға керемет, бұл біздің жастарымызға өте керек. Керек нәрселерін әперіп отса, домбыра әрбір үйде болса, балалар қызығады ғой енді. Сырлыкүл ханым, қазіргі кезде Бейжің қаласында біздің қазақ спортшылары өздерінің бақтарын сынап жатыр. Сол жастарға қандай спортшының анасы ретінде, ана ретінде қандай тілегіңіз бар? Спорттың қандай түріне қатысқан ұлдар қыздар болса да, бұның ешқандай жамандығы жоқ. Қазақтың абыройын сақтаңдар, алдарыңа мақсат қойыңдар, шаршамаңдар, елдің халықтың даңқын асырыңдар. Мына қазақтың көк жалауын төмен түсірмей әлемге желберетіңдер жандарым. Сендерге мен осындай ақ батамды берер едім. Сондай мақтанышпенен, қуанышпенен елімізді қуантып, халқымызды қуантып, ата-аналарыңды қуантып, елімізге жақсы нәтижемен оралса екен деген ниеттемін. Сырлыкүл ханым, шынында да бүгін бір өте мағыналы, жақсы сұхбат болды деп мен ойлаймын. Сіздің бекзатыңыз бұл қазақ спортының көгінде мәңгі бақи, бекзаттың есімі ешқашан өшпейді. Алтын құрсақ бекзат сияқты ұлды дүниеге әкелген Бекзат Саттархановтың анасы деген сізде қазақ халқының тарихында қаласыз. Ғұмырыңыз ұзақ болсын, қалған балаларыңыздың қызығын көріп, немере шөбелеріңіздің ортасында асыл әже болып жүре беріңіз. Сіздер құрметтеп, Бекзаттың өмір жолын, анасын қалай тәрбиеленгендігін мынау біздің жас ұрпақтарымыз көрсін, тәлім-тәрбие алсын, ата-аналар көрсін дегендей мақсатпенен шақырып жатсыздар ғой. Рахмет сіздерге. Осындай сіздер болмасаңыздар, үлкен ағалар болмаса, оларды кім дәріптейді кейінгі ұрпақтарымызға? Сырлыкүл ханым, сіздің өмір жолыңызды бағдарлап қарап отырсам, шын мәнінде сіз өте бір халқына, елінің асыл анасы, ел анасы деген атаққа әбден лайықты жан екенсіз. Өйткені мына қазақ халқының тарихында батыр да, ақылгөй де, ақылман да аналар көп болған. Сонау көне тарихқа көз жүгіртсек, Тамиристей, Заринадай асыл аруларымыз болса, күні кеше тарихта өткен ақылды анамыз, Домалақ ананы алсақ та, одан бергі Гауһар батырды алайық, Айғаным әжемізді алайық, Зере әжемізді алайық, бұлардың бәрі халқына керемет, ұлағатты ұл, қырмызы қыз тәрбиелеген ұлағатты аналар. Ал одан әрбір күні тарихқа көз жүгіртсек, жалпы қазақ халқының тарихында бұндай ұланалар өте көп. Олардың бәрін бүгінгі бір хабардың бойында сіңіріп, санамалап жатпайық, оны халық ел жұрт біледі, біліп те жатыр. Қымбатты көрермендер, сіздердің назарларыңызға ұсынып отырған анасы жақсы. Қандайды бағдарламамыз, алдағы уақытта да сіздерге осындай аяулы аналармен жүздестіруді мақсат етіп отыр. Хош, сау болыңыздар, келесі эфирде кездескенше.